сәлеметсіздер ме оқушылар сауат ашу сабағын бастаймыз сауат ашу сабағынан спорт денсаулық кепілі заттың қимылын білдіретін сөздер тақырыбын жалғастырамыз бүгінгі сабақта сөйлеу барысында сипаттау салыстыруға қажетті сөздерді вербалды емес қарым қатынас құралдарын дауыс ырғағын мәнерін қарқынын сөз арасына кідірісті қолдану берілген сюжетті сурет бойынша шағын әңгіме құрап айту Мега шабуыл әдісі бойынша өткен сабағымызды еске түсірейік төменде берілген суреттердегі заттарды анықтап қарайық бұлар қандай жануарлар олар қандай іс қимыл көрсетеді жақсы барлықтарыңыз дұрыс жауап бердіңіздер балық жүзеді инелік ұшады тышқан қазады жылқы шабады өткен сабағымызда заттың қимылын білдіретін сөздер тақырыбын өттік заттың қимылын білдіретін сөздерге нестеді, қайтты деген сұрақтарға жауап беретінін анықтадық суреттегі жануарлардың іс қимылы жүзеді ұшады қазады шабады оқулығымыздағы 84-ші беттегі бірінші жатты оға қарайық Өленді түсініп оқы білегінді бұлтында бұлшық еті ойнайды белдескенде қутындап женіп шықпай қоймайды кіріп кетіп ішіне аяқтан да шалады келіп қалса ыңғайға жам басқа алып ұрады жарыстарда жүлде алған оған кім бар таласар өлеңге ат қой жарайсыңдар оқушылар өлең мазмұнын әңгімеле керемет келесі екінші жаттығуға назар аударайық көркем жаз палуан болу оңай қажет оған көп айла оқушылар барлығымыз дәптерімізді ашайық дәптерімізге әдемі көркем етіп жазайық жақсы оқушылар келесі төртінші жаттығуға қарайық берілген сөз бен буындардан мақал құрастырамыз жарайсыздар оқушылар өте жақсы спорт денсаулық кепілі мақалы құрастырылды спорттың денсаулыққа келетін үлесі өте зор бүгінгі сабақты қорытындылайық өлең мазмұнын әңгімелеуді үйрендің өлең мазмұнына сәйкес ат қоюды үйрендің берілген тірек сөздер бойынша мәтін құрауды үйрендің бүгінгі сабақта өздеріңізді әділ бағалайсыздар деген ойдамын жетістік баспалдағының қай сатысында тұрсыздар сұрақтарым бар жақсы түсіндім өте жақсы түсіндім олай болса бүгінгі сабағымыз аяқталды қош сау болыңыздар